Hi guys, how are you? Қалдарыңыз қалай достар? Сіздердің комментарий жазып маған жылы лебіз білдіріп жатқандарыңызға рахмет. Осындай жылы пікірлер мені қанаттандырады. Бүгін сіздермен Workbook'тың 26 бетіндегі бірінші, екінші, үшінші тапсырмаларды талқылайтын боламыз. 26 беттегі бірінші тапсырмада біз сіздермен уақытты жазуымыз керек, Сіздер алдыңғы сабақтарда telling the time, яғни уақытты айту, ағылшын тілінде біз уақытты қалай айтамыз, соны үйренген болатынбыз. Енді бүгін сол алынған теориялық білімді практика жүзінде сіздермен талқылап көрейік. Біріншісін жазбадым дегенмен атап өтейік. It's half past 4. Сағат 4:30. 4-тен 30 кетті, немесе 4:30 деп айтамыз, Екіншісі бізде It's 20 minutes past 8. 8-ден 20 кетті. 8:20. Үшінші It's 10 minutes past 9. 9-дан 10 кетті. Төртіншісі It's quarter to 9. 8:45, яғни 9-ға 15 минут қалды. It's quarter дегеніміз бұл 15 минутты білдіреді, 4-тен 1 бөлігім. It's 3 o'clock, сағат 3. Алтыншысында It's half past 3, сағат 3:30. Жетіде It's 10 minutes to 7, сағат 7-ге 10 минут қалды, яғни 6:50. It's 5 minutes to 6, 6-ға 5 минут қалды, яғни 5:55. It's 10 minutes past 8, 8-ден 10 кетті. Сіздермен Workbook'тың 26 бетінде екінші тапсырмаға келіп жеттік. Бұл тапсырмада сөздерден біз сөз тіркестерін құрамыз керек, яғни фразаларды. Бірінші, special days, ерекше күндер. Екінші, show respect, құрмет көрсету. Respect дегеніміз құрмет. Үшінші, give cards, gifts, ашық хаттар беру немесе сыйлық беру. Family members, отбасы мүшелері. Live next door, көрші тұру. Екінші B тапсырмасында берілген сөз тіркестерімен сөйлем құрауымыз қажет. Біріншісінде I visit my grandma in special days. Мен әжеме ерекше күндері барамын. Ерекше дегеніміз бұл мереке күндері болуы мүмкін, We must show respect to our parents. Біз әке шешемізге құрмет көрсетуіміз қажет. Үшінші I give cards, gifts to my mom. Мен анама сыйлық, ашық хат беремін. There are 5 family members in our family. Біздің отбасымызда 5 отбасы мүшесі бар. I live next door to Aisha. Мен Айшаға көрші тұрамын. Құрметті достар, сіздермен Workbook'тың 26 бетіндегі үшінші тапсырмаға келіп тоқтадық. Бұл тапсырмада диалогты берілген сөйлемдермен толықтырамыз. Бір сөйлем бізде артық болып келеді. Біріншісінде Tony, hello Bill. Bill, hi Tony, are you free tonight? Tony, yes I am. Bill, do you want to go to the cinema? Tony, what time does the film start? Bill, at 6. Tony, what time does it finish? At 8:30. Tony, that's okay with me. Bill, let's meet outside the cinema at 5:30. Tony, okay, see you there. Сәлем, Билл. Сәлем, Тони. Бүгін кешке боссың ба? Иә. Сені фильмға барғың келе ме? Фильм нешеде басталады? Сағат 6-да. Фильм нешеде бітеді? Сағат 8:30-да. Жақсы. Билл, онда кинотеатрдың сыртында 5:30-да кездесейік. Жақсы, сол жерде көріскенше. Сонымен достар, сіздермен Workbook'тың 26 бетіндегі бірінші, екінші, үшінші тапсырманы орындадық. Goodbye guys. Have a nice day. Күндеріңіз сәтті болсын.